Кеш жарық, қымбатты телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасының кешкі эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге мен Айнұр Төлеуғалиқызы. Ендеше бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша шолып өтейік. Күні кеше, яғни наурыздың 27-сі күні, кешке Қызылорда облысы Жалаңаш ауданында Ми-8 тікұшағы апатқа ұшырады. Бүгін Батыс Қазақстан облысының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотында ірі көлемді есірткі саудасына қатысы бар Асқар Мұхамбетовке үкім шықты. Мемлекеттік қызметшілер мен олардың жұбайлары және оларға теңестірілген тұлғалар өткен жылдың табысы жөнінде 31 наурызға дейін салық органдарына декларация тапсыруы керек. Алдымен Елордадан келіп түскен ақпараттар легіне кезек береміз. Тағда қайғылы оқиға. Күні кеше, яғни наурыздың 27-сі күні кеште, Қызылорда облысы Жалаңаш ауданында Ми-8 тікұшағы апатқа ұшырады. Апат салдарынан тікұшақта болған 13 әскери қаза тапты. Әскери әуе кемесі белгісіз себептермен құлап, түгі қалмай жанып кеткен. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қаза тапқандардың отбасына көңіл айтты. Сенатор Талғат Мұсабаев қайғылы жағдайға қатысты өз ойын жеткізді. Ғарышкердің пайымдауынша тікұшақ апатына қолайсыз ауа райы себеп болуы мүмкін. Кеше кешкісін келіп жеткен суд хабар елді тағы бір дүрсілкіндірді. Апатты жағдайда құлаған әскери тікұшақтан түк қалмаған, ал экипаждағы 13 бірдей адам қаза болды. Бір-бір үйдің асыраушысы ел қауіпсіздігі үшін қызмет етіп жүрген ер азаматтар бір уақытта өмірден озды. Қаза болған әскерилердің ең үлкені 46-да, ең кішісі 25-те. Қорғаныс министрлігіне тиесілі әскери әуе күштерінің тікұшағы Қызылорда облысында құлады. Тікұшақ Ақтау гарнизонының әскери бөлімшесіне тиесілі болған. Сенатор Мұсабаевтың айтуынша, тікұшақ арнайы оқу-жаттығу аясында Ақтаудан Бейнеуге, одан кейін Байқоңырға қонып, ары қарай Шымкентке бара жатқан. Алайда Байқоңырдан ұшып шыққаннан кейін бірнеше минуттан соң әуе кемесі радардан жоғалып кеткен. Қаза болғандардың туған туыстарына көңіл айтқан ғарышкер бұл апатқа қолайсыз ауа райы себеп болуы ықтимал деген болжамын алға тартады. Полет проходил в сложных метеорологических условиях. Ауа райы жаман болды. Түнгі уақытта мұндай метеорологиялық жағдайда ұшу оңай емес. Көп жылдар әуеге көтерілген ұшқыш ретінде айтып отырмын. Экипаж қолдан келгеннің бәрін жасады. Бірақ техниканың аты техника. Авиация күрделі көліктің бірі. Салдары ауыр, әрі бәрі экипажға байланысты бола бермейді. Ұшу түнгі уақытта метеорологиялық қиын жағдайда кешенді тексеріс және алтын жебе арнайы бөлімшелерінің жаттығу аясында іске асырылған деп хабарлап отыр құзырлы орган. Тип вертолета Ми-8 – это очень надежный. Ми-8 тікұшақтары өте сенімді. Кеңес заманынан бер шығарылған. Мұндай типті тікұшақтарға балама болса да, бұл әлемдегі ең үздік тікұшақтардың бірі. Бірақ бұл апатқа ұшыраған тікұшақтың баяғыда шығарылғанын білдірмейді. Бұл жаңа тікұшақтардың бірі. Барлық регламент жұмыстарынан өткен, ұшу жарамдылығына сәйкес болған. Ғарышкердің айтуынша, Ми-8 типті тікұшақтарда қара жәшік болады. Бұл апатқа қатысты қылмыстық істің ұшу ережелерін бұзу бабы бойынша қозғалуы да қалыпты жағдай. Ал қорғаныс министрі Нұрлан Ермек Баевтың бұйрығымен арнайы комиссия құрылып оқиға орнында олар жұмыс істеп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Өңір жаңалықтарына кезек береміз. Бүгін таңертең депо көпірінің астында белгісіз ер адамның мүрдесі табылды. Шамамен жасы 70-тен асқан қария түнгі мезгілде жан тапсырған. Оның денесін кездейсоқ сол маңнан өтіп бара жатқан тұрғындар байқап, тәртіп сақшыларына хабар берген. Ал мәйітке қарап, оның үй-күйі жоқ кезбеге ұқсайтында атап өткен жөн. Бұл оқиғаны облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі де растап отыр. Бүгін таңертең 20 жастағы ер адамның өлімі тіркелді. Оның денесінен ешқандай зорлық-зомбылық жасалған туралы әрекеттер байқалған жоқ. Қазір оның кім екені анықталуда, ал денесі сот медициналық сараптамаға жіберілді. Ірі көлемді есірткі саудасына қатысы бар Асқар Мұқамбетовке үкім шықты. 55 жасар ер адам есірткі бизнесмен шұғылданбақ болғанға дейінде бұзақылық әрекеті бойынша жауапкершілікке тартылған. Оқиға былайша өрбейді. Осыдан бір жыл бұрын Мұхамбетов жаңа қалада тұратын досы Құспановқа қонақтыққа барады. Екеуі өзара әңгіме барысында Мұқамбетов өзінде бір келіден аса кептірілген марихуананың бар екенін айтып, оңай олжаға қарық болудың жоспарын құрады. Осылайша Құспанов бұл кәсіпке облыс орталығында тұратын жиені Омаров Шамилді тартып, ол өнімді сатып алатын таныстарының бар екенін айтады. Осылайша екеуі облыс орталығында кездесіп, бір келі 700 грамм есірткіні Toyota Camry автокөлігіне ауыстырмақ болады.
Олардың бұл әрекеті ұлттық қауіпсіздік қызметінің өкілдерінің араласуымен әшкере болды. Енді Мұхамбетов 10 жыл өмірін қатаң тәртіптегі мекемеде өтейтін болады. Қылмыстық кодексінің 55-ші бабына сай 4-тен санкцияда көзделген ең жоғары жазаның 4-тен 3-нен артық тағайындауға болмайды. Яғни 11 жыл 3 айдан асыруға болмайды. Дегенмен де бұл кісінің 80 жастағы анасы бар. Отбасының жалғыз асыраушысы. Сол себепті ең төмен жаза тағайындалды. Кодекске сай 10 жыл ең төмен жаза тағайындалып отыр. Сыбайлас жемқорлықтың тамыры тереңге кеткен жағдайда онымен күресудің жаңа әдісі ұсынылып отыр. Қазақстанда жемқорлықпен күресу үшін адалдық алаң жобасы аясында үкіметтік емес ұйымдардан, азаматтық қоғамдардан өкілдер қатысқан кеңес құрылмақ. Бұл жайында ұлттық бюрода өткен брифингте айтылды. Сарапшылар жемқорлықтың күре тамырын кесу үшін заңсыз табыс көзін анықтау керек деп отыр. Соңғы бірнеше жыл бойы біздің елде сыбайлас жемқорлықпен күресуге екі қолды сыбана кірісті. Алайда ол толық нәтиже бермей отыр. Бұл орайда экономикалық ынтымақтастық және даму елдерінің ұсынымдарында қолданып жатыр. Егер де дамыған елдер қатарына кіріп жемқорлықтан ада болсақ, еліміз бұдан әрі көрке ереді, дейді сарапшылар. Ал тамыры тереңге кеткен бұл аурумен қалай күресеміз? Бұл жерде мыңдаған халықтың арасынан адамдар келіп өз шағымдарын, әртүрлі арыздарын жазып, жаңа ойларымен бөлісіп келуде. Ал мына кеңселердің мақсаты сол шағымдарды талдай отырып, сол мынау сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін байқай отырып, олардың алдын алу, немесе тіпті егер жағдай арғарай асқынып кеткен болса, күресуге бағытталған тез арада шешім қабылдай алатын жобаларды іске асыру. Жемқорлықты жоямыз деп отырған белсенділер мынандай плакаттардың да пайдасы болады деп отыр. Ал сарапшылар болса, бұл орайда заңсыз табыстың қайдан келіп жатқанын анықтауға жеттейді. Ол үшін шенеуніктердің табыс көзін ашық көрсететін декларация тапсыру және заңсыз табысын жұмсауға мүмкіндік бермеу ұсынылды. Мне кажется, нужно делать такую вещь, как уголовная ответственность за незаконное обогащение. Заңсыз байығандарды қылмыстық жауапқа тарту керек. Мысалы, 250 мың теңге айлық алатын судья пентхаус сатып алды делік. Бұл заңсыз табысқа сатып алынуы мүмкін. Егер біз олардың табыстары туралы декларация тапсырсақ, бәрі ашық болса, оның табысы заңсыз екенін көре аламыз. Яғни, сәйкессіздік болады. Сондай-ақ жемқорлық жүйесінде пара бергіштердің де артып отырғаны бар. Жол көлік полициясына, дәрігерге немесе мұғалімге пара бере отырып, бұның жүйеге айналған жағдай екенін көрсетеміз. Осылайша жемқорлықтың тамыры тереңге кетеді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Демократиялық күштердің Қазақстан 2050 Батыс Қазақстан облыстық коалициясы еліміздегі соңғы саяси жаңалықтарды талқылап, өткенді саралау үшін арнайы бас қосты. Түрлі саяси партия өкілдері бас қосқан жиында сөз алған Серік Сүлеймен тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың елдің дамуы үшін атқарған еңбектерін жіпке тізіп, жаңадан тәуелсіздік алған Қазақстанның жағдайын баяндады. Сондай-ақ, түрлі саяси партия өкілдері елордамыз Астананың атауын өзгерту туралы шешімді қолдап, үндеуге байланысты пікірлерін ортаға салды. Елбасы Назарбаевтың несі еңбегі өте зор. Мына демократиялық күштер Қазақстан 2050 өзің үндеуін жариялады. Қазақстанский правда да болды, егемен Қазақстанда болды. Вот енді бүгін біздің бас Қазақстан облыстық коалициясы сол демократиялық күштерді үндеу қабылдайын деп тұр. Өте дұрыс деп есептеймін. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңнамасына сәйкес барлық мемлекеттік қызметшілер мен олардың жұбайлары және оларға теңестірілген тұлғалар өткен жылдың табысы жөнінде 31 наурызға дейін салық органдарынан декларация тапсыруы керек. Декларацияны толық ұсынбағандар мен қасақана тапсырмағандар жауапқа тартылады. Батыс Қазақстан облысы бойынша 18493 тұлға осы санатта. Ал 2020 жылдан бастап көлеңкелі экономикамен және сыбайлас жемқорлықпен күрес үшін жеке тұлғалардың табыстары мен мүлкіне тиімді бақылау жүйесін құру мақсатында жалпыға бірдей декларациялау енгізілмек. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар алаңында өткен баспасөз мәслихатында толығырақ айтылды.
Аманкос Сағынулының сөзінше, бұйылдың өзінде Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 274-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша 24 әкімшілік материал қаралып, 2,083,125 теңге көлемінде айыппұл салынған. Оның ішінде ерікті түрде 946,875 теңге сомасындағы айыппұл төленген. Яғни ерікті түрде төленбеген айыппұлдардың қалған сомалары бойынша материалдар айыппұлды ерікті түрде өтеу мерзімі өткеннен кейін жеке сот орындаушының палатасына мәжбүрлеп орындауға жіберілмек. 2018 жылы департамент қызметкерлерімен кодекстің аталған бабын бұзған үшін 44 әкімшілік материал қаралып, оның ішінде 33-ші қысқартылған тәртіппен айыппұл салынды. Яғни 50 айлық есептік көрсеткіш болатын болса, заң талаптарына сәйкес 7 күнтізбелік күн ішінде төлейтін болса, оның жартысын ғана төлейтін болады. 33 қызметкердің әрқайсына 60,125 теңгеден барлығы 1,984,000 теңге көлемде айыппұл төленсе, 9 әкімшілік хаттама, 9 тұлға толық сомада айыппұл төленді. Бұларға 120,250 теңгеден айыппұл төленді. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің облыс бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің мемлекеттік қызмет көрсету басқармасының басшысы Тимур Төлепов атап өткендей, декларацияны қағаз түрінде қолдану ЕГОВ порталымен және пошта арқылы табыстауға мүмкіндік бар. Декларацияны табыстау уақыты аяқталып келеді, сондықтан әлі тапсырмағандардың 3 күндік уақыты ғана бар. Сонымен қатар жыл соңында дейін жеке кәсіпкерлер арнайы кассалық аппараттарды қызмет бабына кірістіруі тиіс. Ол бізде этап-этаппен бөлініп келе жатыр. 2015 жылы мына алкоголь өнімі мен жанар жағармай тауарлар сататын тұлғаларға міндеттелді. Одан 16 жылы тағы 10 қызмет түрі қосылды оларға. Солай енді 18 жылы тағы да 17 түрі қызмет түрлері қосылды. Бізде бүгінгі таңда 29 қызмет түрімен айналысатын біз облысымыздағы республикадағы жалпы кәсіпкерлер заңды тұлғалар осында. Олардың барлығында осы яғни онлайн режимде жұмыс істейтін аппараттарды орнату керек. Ал жаңа жүйе енгізілген кезде 350 мыңдай облысымыздың тұрғынын декларация тапсыру тиіс болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Еліміздің аумағында 2017 жылы жастарды қолдауға бағытталған «Жас Проджект» бағдарламасы биыл Ақжайық өлкесінде іске аса бастады. Жобаға 14-29 жас аралығындағы Қазақстан Республикасының азаматтары қатыса алады. Алайда шектеу тек мектеп оқушыларына арналған. Үш адамнан құралған топ, өңір үшін, ауыл аймақ үшін ең өзекті әлеуметтік жобаны таныстыра отырып, құны 1,000,000 теңге болатын грантқа ие болмақ. Бағдарламада екі қолға бір күрек таба алмай жүрген және қам көңіл жандарға көп басымдылық берілмек. Яғни грант ұтып алған топ, 6 айдың көлемінде әлеуметтік тұрмысы ақсап тұрған жандарға тегін қызмет көрсетуі тиіс. Жоба іске асқан тұста әлеуметтік бағдарламаны қолға алған жандарға арнайы мамандар көмекке келмек. Қазіргі таңда облыс бойынша 20-дан астам топ осы ұсынысын таңдап үлгерген. Олардың басым көпшілігі ауыл шаруашылық саласын таңдаған. Өткен жылы әлеуметтік жобаны Қызылорда облысы көп ұсынып, 300-ге жуық қайтарымсыз гранттың иегерлері анықталған. Жалпылама қазір 20-дан астам жоба ұсынып жатыр. Яғни ол жобаны алу деген түпкі соңғы нұсқасы емес, яғни деген барлық жобалар деген тексерістерден өтеді. Яғни бір кейбір жерлерде яғни ол не болуы мүмкін, өзгертулер енгізіледі деген секілді. Төскеулерінде құжаттар жібереді, немесе кейбірінде дұрыс мақсаттық топ белгіленбейді, соларды өзгеріске неже жібереді. Қазір 20-дан астам жобалар бар. Қазір көбі, мысалы, 20-дан астам жобаның көбі ауыл шаруашылығы жағына ұсыныстар беріліп жатыр. Биыл қызмет бабында екі мемлекеттік қызметкер жазатайым жағдайға тап болып өмірмен қоштасқан. Бұл туралы бүгін баспасөз алаңында облыстық еңбек инспекциясы бойынша басқармасының мамандары мәлімдеді. Қызмет бабында бақилық болған мемлекеттік қызметшілердің бірі Қаратөбе ауданының әкімдігіне қызмет атқарса, енді бірі облыс орталығындағы мемлекеттік мекемелер бірінің жұмысшысы көрінеді. Екі адам қаза тауып, атап өтетін болсақ, екі жазатайым оқиғада да жол көлік оқиғасы тіркелді. Бұл Қаратөбе ауданының әкімі аппарат басшысы Тоғызбаев деген азаматпен жол көлік оқиғасы орын алған болатын. Жазатайым оқиға бойынша арнайы тергеп тексеру жүргізіліп, қорытындысымен тергеп тексеру комиссия қорытындысымен 100% жұмыс беруші кінәлі деп табылған болатын. Және сонымен қатар Елжас жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде
жизтайым оқиға орын алды, соның салдарынан тағы қызметкер көз жұмған болатын. Өткен жылы өндіріс орында 54 адам зардап шегіп, 6 адам қаза тапты. Мұндай типті жазатайым оқиғалар бойынша заңнама бұзушылықтарына жол берген, жұмыс берушілерге қабылданған шараларға қарамастан, әлде еңбек орында осындай жағдайлар орын алды. Бұл аталған олқылықтардың орын толтыру мақсатында еліміз бойынша осы салада еңбекті қорғау жылы болып белгіленіп, кәсіподақтар басқармасы мен еңбек инспекциясы біріккен жобаны жүзеге асыруда. Яғни кәсіподақ жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы еңбек шартының болуын қамтамасыз етсе, еңбек инспекциясы сол шарттың заңды жүзеге асуын қадағалайды. 19-шы наурызда үкімет отырысында Қазақстан Республикасы кәсіподақтар федерациясының төрайымы Бақытжан Жарылқасынұлы Абдырайым өз сөзінде өндірістік жарақатты азайту мәселесіне тоқталды. Өндірістік жарақаттанушылық мөлшерінің біршама төмендігіне қарамастан еңбекті қорғау саласындағы жағдай күрделі болып отыр деп жаңағы ресми дерек бойынша 2018 жылы ғана 1568 адам өндірісте бұл еліміз бойынша жарақат алған, оның ішінде 200-ден астам адам мерт болған. Сал мамандары атап өткендей, үстіміздегі жылдан бастап шағын және орта кәсібиелер мен олардың қызметкерлері арасында кәсіподақ құру жұмыстары қолға алынып жатыр. Мұндай тәжірибе Астанада сәтті жүзеге асқан көрінеді. Айта кететін бір жайт, өндіріс ошағында орын алған қайғылы жағдайлар жылдан жылға азайып келеді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағаппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстан ұлттық банкінің Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалы 26 наурыз бен 30 сәуір аралығында ұлттық валютаның монеталарын қабылдау акциясын өткендігін хабарлайды. Кез келген адам үйінде жатқан немесе қалтасында қолданусыз жүрген тиындарды қағаз ақшаға айырбастай алады. Егер сіз 50 мың теңге монетасын тапсырсаңыз, ұлттық банктің сізге берер сыйлығы бар. Қажетті ақпараттарды 55-45-32 телефон арқылы алуға болады. Бұл акцияның мақсаты қазіргі айналыстағы Қазақстан Республикасының теңге монеталарын сол теңгенің банкноталарына ауыстыру. Осы акцияға қатысқан адамдарға банк тарапынан сыйлықтар мен приздер қарастырылған. Орал қаласының көрнекті жерлеріне саяхат жасағыңыз келсе, виртуалды саяхат әлемін таңдаңыз. Бұл виртуалды тур арқылы сіз қалаған жеріңізге барып саяхаттап келуіңізге болады. Мәселен, Батыс Қазақстан облысы қасиетті жерлерін тамашалағыңыз келсе, немесе қаланың көрнекті ғимараттарын аралап көремін десеңіз, сізге осы виртуалды тур көмекке келеді. Идея негізі 7 жыл бұрын пайда болды. Сосын жайлап дамыта бердік. Басында техникалық себептермен біраз қиындықтар болды. Қазір біз олардың бәрін артқа тастадық. Біздер Батыс Қазақстанның барлық аймағын тамашалай алатын мүмкіндік жасағымыз келеді. Міне, ардақты ағайын, сіздердің назарларыңызға ұсынған ақпараттар легі осындай болды. Біздің жаңалықтарды Facebook, ВКонтакте және YouTube әлеуметтік желілер арқылы тамашалауларыңызға болады. Эфирде амандықпен жүздескенше. Демеушісі «Дом жалюзи». «Дом жалюзи» біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия дағылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42, және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08. Дом жалюзи. Дом жалюзи біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия дағылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42, және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08.